Майра, сен әлі дайын емессің, жиналсыңшы. Туу, мен бармай-ақ қояйыншы. Өздерің ет ала алмайсыңдар ма, не? Жоқ, алуын аламыз. Бірақ бізді білесің ғой. Не таңдай алмаймыз, не саудалас алмаймыз. Соны айтам, күшті жерлерді сен ғана білесің. Ет жеміс таңдауды бізге де үйретші. Не? Ой, айттыңдар ғой сендерде, а? Ет таңдау білмейсіңдер, бірақ еркек таңдауда мастерсіңдер, е? Естеріңде болсын, еркектің жүрегін жаулау үшін бірінші асқазаннан бастау керек. Е? Жарайды. Жауап жоқ. Мен сендерге жол бойы шыжық, әсіп туралы көпіріп әңгіме айтып келе жатсам. Не мынау? Салоннан бірақ шығардыңдар ма? Қару күн, не көмек, кім қалыңдық? Мені, біздің қалыңдық. Тұршанда қош. Адам өзі ұялып өрейін деп тұрсын. Ой, Майра, қош. Әшейінде жұрттың бәрін жұлып жетіне ғой. Не болсаған ұялып? Қандай көйлектеріңіз бар, көрсетіңізші? Бір минут. Кім таңдайды? Біз? Онда алына жақ қарай өтіңіздер. Біз ғой таңдайды. Уайымдама. Тойға дайындықтың өзі бір сән ғой. Бекер келістім ғой деймін. Ана серік те бір. Силаған сыйлығын көрсең, сол кезде бар ғой, қылқындырып тастағым келді ғой. Мен де бүгін дәл сондай сезімде болдым. Аманнан ондайды күтпеп едім. Сыйлығына қарасаң, сүймейтінін айтқысы келді ме, түсінбедім мен. Не мұны? Өзің жейін деп жатсың ба бәрін? Маған бәрін қалай жейім? Не деген әзіл? Қандай әзілі? Не мұнау? Бұны майдалап осылай реттеп тоңазытқышқа салып қоям. Майрам қуантайын деген ғой. Не? Майраға жеңіл болсын деген ғой. Қазір сен аузына жеңіл болады, тістерің бәрін бағылаған кезде. Жанна, саған рахмет. Негізі, Майра және қалындық деген сөз қатар жөйт деп күм ойлауын. Жарайт, не болды? Нені уайымдап жүрсің? Жоқ, қоя салшы. Бірдеңе мазалап жүр көрсен, айт. Шешілер. Айт қане жаның барында. Серік қой. Не болды оған? Білмеймін, мен осы еркектермен жолым болмай кетті. Түх, дұрыстап айтшы. Қысқасы... Мен серіктің қандай адам екенін дұрыс танымаған сияқтымын. Ой, әпа демі жүгіт қой. Білем, тойдың алдында сондай күмән болады, іштеңе болмайды. Жоқ, ол бар ғой, ә? Ана өзінің бұрынғы бандиттік өмірім қоймаған сияқты. Сосын түрмеге тамақ тасу мен өмірімін өткенін қаламайым. Осы жерден қоя салам ғой деп қалай ойлайсың? Тік түсінбедім. Неге олай шештім? Әңгіменің ашығы, серік бір үлкен қылмыс жасаған сияқты жақында. Қой, оны қайдан шығап жүрсің? Маған сыйлаған сыйлығын көрсең, анау кәдімгідей қымбат қаладан бір пәтер сатып алуға болады. Ондай ақша одан қайда? Айтшы, қайдан алады ондай ақшаны? Біреуді өлтіреді, не болмаса тонайды. Алқа ма? Е, алқа ғой. Бүгін курьер алып келді ме? Е, бүгін. Қайда ол? Мұнда. Өзіңмен бірге алып жүрсің бе? Енді біреу ұрлау алып кетсеші. Андай қымбат заты өзің күзетуің керек. Кәне, көрсетші қымбат затыңды. Осы жерде көрсете берейін ба? Е. Майра! Бұл сенің алқаң емес, бұл менің алқам. Түсінбедім. Аман мен серік курьерлерді шатастырып алды. Демек, сенің алқаң біздің бөлмеде тұр.
Ал мынаны аман мен үшін арнайы тапсырыс беріп алдыртқан. Бәсе. Қатты уайымдап кетіп едім. Жүрегім орнына түсті ғой. Менің де. Негізі ұрлықшы болмағанына Құдайға шүкір. Күйеуің ұрлықшы болса, үйдің суыры ғой. Нағыз қорлық. Яттың көкесі. Бірақ сен оны қайдан білесің? Сендерге не көрінген, а? Жас бала болып көттіңдер ме? Жоры, араласпашы. Бұны баяғыда басын жарпыстау керек еді. Не үшін? Қалай не үшін? Себеп аз ба? А? Өтірік мүгедек болды, шпион болды. Енді ас үйге кіріп ап, тамақ ұрлап жүр ғой. Не дейсің енді маған? Тапсырма сондай болды ғой. Көзімді де көгерттің мынау. Ол көгерген емес, ол печать саған. Жұмысқа қабылдандым. Мә, жина. Бір өзім жинайын ба осын бәрін? Қазір бағана екінші көзімді көгертпей тұрғанда жина. Шпион. Саламатсыздар ма? Аман Қарабаевтың үйі қайсы? Оны естейсіз, сіз кімсіз? Мен сол үйдің болашақ тұрғынымын. Тағы біреу шықты. Бұл жерден тезірек көшу керек. Әйтпесе кім көрген жүретін болыпты. Тәте, бұл бер жағы ғана. Сонымен қайсы үй? Анау машинадан кейін оң жаққа. Рахмет. Рахмет, алтын көршілерім. Жақсы, рахмет. Рахмет, сау болыңыз. Жақсы болыңыз. Сау болыңыз. Ой, шаршадым ғой, а? Қыздар тесіз кірекші, Майра көлегін кейіп көрсетсін. Қыздар, етші, ет. Мә, пияз, сәбіз, ірімшікші. Ондайдың барлығын қазір интернеттен тапсырыс берсең, үй алып келеді. Қалай интернет, а? Есін сезбей, қолмен ұстамай, көзімен көрмей, қалай алас аласың? Ай, мұна түрлерің мен сендерің кеуілерімді интернет арқылы табасындар ғой, е? Ой, Майрық қатырасың сен. Қызық қой, е? Кеуін интернет арқылы табады, е? Негізі екінші кеуімді мен интернеттен тапқам. Мә, бір түрлісіндер, е, бәрім, жеттерімден. Ешкім көріп қоймай ма? Нәгілік бір түрлі сияқты. Уайымда маш бәрі бөлмелерінде. Не, мәдемісің, Майра. Кеше ғана тамақ пісіріп, үй жинап жүредің. Тадам, мұны-мұныке, бүгін нағыз ханшайымсың. Әй, ханшайым. Ханзадаңды шақырайық ба? Әлде тойда бірақ көрсін бе. Тук-тук-тук. Сәлем, Майра. Қалайсың? Сағындың ба? Кен қайдан жүрсің? Майра, мұнау кім? Танисың ба? Танымағаным артық еді бұны. Не болды саған, Майра? Екеуміздің махаббатымыз ше? Сен менің мінезімді білесің. Майра, айналайын түсіндірші, кім мынау? Қуаныштың әкесі бұрынғы күйеуім. Майра жан, бұрынғы күйеуім демеш? Жүрегімді ауыртасың осындай сөздеріңмен. Бұғал дедім ғой саған, а? Алимент төлейтін кезде атымен жоқ болып кетесің. Қайдан таптың бізді? Мен емес. Жүрек. Жүрегім осында жол тауып келді. Енді барлығымыз мәңгілік бірге тұрамыз. Адамның жүрегін айнытпай жоғал дедім ғой мен саған. Майра, жігіттер шақырайын ба? Жоқ, керек емес. Бұның мұрнын бет қылуға өзімнің күшім жетеді. Сабыр. Алдымен баламды көрейін. Қуанышқа еркекше тәрбие керек. Содан соң барлығымыз осы үйде
бақытты өмір сүреміз. Мен солай шештім. Аха, рахмет. Бұл оңай ғой мынанікі. Солай шештім дейді ғой. Бұны сен шешпейсің, түсіндің бе? Бұл үйдің иесі бар. Не мынау? Тура базар вокзал болып кетті. Ха-ха-ха.